келген кезде неге келмейді жаңа айтып отқан кісілер? Рахмет. Или басқа да басқа, мысалы қазақтың проблемасы мысалы шешілген жоқ қалай. Шешілгеннен кейін мысалы мен айта аламын жаңа кісілерді мысалы сыйлап қолында аламын мысалы. Ал бірақ халықтың көбісі мысалы қазақтар мысалы әлі де нарық жолында жүрген жоқ. Ол қалып қойып отыр. Мысыр ата, сізден жалғастырайықшы. Жалпы мен енді қарт деп ақшақал деп отырсыңдар ғой. Бұрын айтушы еді қартта үш қасиет болады деп. Бірінші қасиет аузын дұғасы имам жүзді аузында дұға болу керек. Екінші қасиет мынау әдемі тұрып жүру. Мәдениет түрде біреу ақыл айтатындай жүріп тұрса. Үшінші қасиет егінде сақал болса дейді екен бұрын. Ал енді қазір енді ондай әгі жаңа қарындасымна қымбатты мына әріптестер айтып жатыр ғой, жаңды өте жақсы айтып кетті мына олда. Мынау кейбір қазір мына текке де байланысты. Тегі жақсы қазір қарттар жоқ емес, бар. Әгі ақсақ е бар. Ол бәрін жоққа шығарып тастап, бәрін алсырып тастауға болмайды. Қазір орнымен жүріп, орнымен тұрып, орнымен сөйлеп жүрген ақсақалдарды көріп жүрміз. Ал енді қазір енді қалай болса жүрген ақсақалды да көріп жүрміз. Әгі ұрттап алып, ол адам қандай ақыл айтады? Отбасына, семинасына мысалы. Өзінің шешесін дейді мысалы, баласына ақыл айтатын болса. Енді сол сияқты енді жаңа мына жерде айтып жатыр, ақсақал жоқ деп. Ақсақал біз мына қарттар, ақсақалдардың мүшесіміз мына Алатауданның. Біз айтып ниетке сүйімдастырылсын, шақырылсын, бізде сол ақсақалдардың мүшесінің біріміз. Мына кісі отыр міне, жаңа айтып жатыр, işte мына өзімізге тартсақ бір ақсақалдар, ол бірдеңе бере ма, ол бірдеңе төлей ма, оған деп бәрі қашады. Ой, сөйле, айтатын болса, мына бізге керек, мына жиналыс болған жатыр, сөйтіп қазір бүйтіп қазір. Енді ол әлгі тіл туралы, басқа жұмыс туралы, біз мына Алатаудан жиналысына үнемі қатысып тұрамыз, барамыз, айтылады. Қанша ақсақал бар? Енді жалпы ақсақалының аудан бойынша білмеймін, біз шаңырақ бір дейді, соның өзінің шаңырақ бір ақшам ауданның өзі бір 10-15 ақсақал өзі, оның өзіміздің төрағамыз бар, енді ауданның төрағасы бар ақсақалдардың. Жаңа Еркін ағамыз айтты, ақсақал жас ерекшелігіне қарамайды. Ерекшесіне қарамайды деп жатыр ғой, енді біз енді пенсияға шыққандарды соларды өзі тартады, енді ақсақалдар, біз енді бұған еңбекті алмаймыз, істей алмаймыз. Енді ол енді жастардың да ана белсенділері бар ғой енді ауданда. Ол кешіріңіз, 40-қа келген, мысалы 40-қа келген адам қалай ақсақал болады мысалы? Ол қалай ақсақал? Бізде мына пенсияға шыққандар да ол ақсақал дейді. Ақыншылыққа салып кетіп айтуға болмайды ғой мысалы. Ақындар аспандағы жұлдыз алып бер дейді мысалы. Соны айтады мысалы. Мәселен, кешіріңіз, тұратыңыз, мен сөйлеймін. Сіз сөйледіңіз ғой жаңа. 40-қа келген адам кәсіппен айналысып атса, мысалы мемлекеттік жұмыста жүрсе, семьясын асырап, жаңағы жас баласы бар мысалы, например. Ол қалай ақсақал болады ол? Ол семьясын орнына қоямын деп баласын үйлендірген жоқ кейбіреу. Ал ол абайдың заманы мен қазіргі заманды абайды айтты екен, ол жаққа да бұрай беруге болмайды. Еркін аға, сіз өзіңіз айттыңыз ғой, ақсақал жас ерекшелігіне қарамау керек. Жоқ, мен ақсақал жас ерекшелігіне қарамайды деп айтқан жоқпын. Мен айттым, мына ақсақалдар кеңесі дегеннің орнына тек қана қарттар кеңесі деп атау керек. Иә, қарт кісілерден құрмау керек ондайды. Себебі оны ол ауылдың тұрғындарының мүддесін қорғайтын болғандықтан сол ауылдың белсенділерінен құру керек сонда кеңесті. Ол жерде жас бола ма, әйел кісі бола ма деп атаймыз ба сосын? Жоқ, ақсақалдар кеңесі деген баяғыда аталған шығар. Қазір меніңше керек жоқ ондайды. Оның орнына белсенділердің кеңесі деп басқа деп атау керек. Сол ауылдың мүддесін шынымен жан тәнімен қорғайтын адамдардан құру керек ондай кеңесті. Шал кісілерден еді. Мына кісі айтып отыр, 15 ақсақал бар деп отыр. Ол 15 ақсақал ма, 15 шал ма, біз қайдан білеміз? Ақсақалдар кеңесі қазір өз функциясын атқарып отырған жоқ. Дұрыс, мінекеңіз, пенсия төлемейді. Бірақ сіздер сол ауылдың, сол шаңырақтың тұрғындарының мүддесін шын ниетпен қорғап жүрсіздер ме? Жоқ, әлде әкиматтың айтқанын істеп жүрсіздер ме? Біз халық бірдеңе айтса, біз соны жеткіземіз, оны айтамыз. Мысалы Нұр Отан белсенділері бар, жастары бар. Енді сол жастар неге айтпайды? Ол өзінің белсенділерін бар, өз үйі бар. Нұр Отан сіз араластырмаңызшы бұл жерге. Нұр Отан енді шықты ғой. Енді сіз жастарды 40 белсенді жастар болу керек деп отырсыз. Жоқ, тек қана жастардан болмау керек. Сол ауылдың тұрғындары өздері бір құру керек те, жаңа белсенді ол жерге жас та кіру керек, үлкен кісі де кіру керек, әйел кісі де кіру керек, сөйтіп сол ауылды мүддесін қорғайтын бір қоғам болу керек. Сіздің айтып отырғандар кеңес емес. Енді бұл ақсақалдар кеңесі жоқ. Ақсақалдар кеңесі деген мүлде керегі жоқ нәрсе ол. Ол акиматтың бір бөлімшесі ол әшейін. Акиматтың бір бөлімшесі акиматтың мүддесін қорғайтын нәрсе ол. Сізбен де келіспеймін, өйткені тағы бір ұйым құрылатын болса белсенді, ол да сол акиматтың несімен кетті деп оны акимат нетпеу керек. Ол ауылдың адамдары өздері
оны сайлау керек. Ауылдың адамдарының арасында бізді шығарды, мысалы ақсақалдар комитет мүшесі, ақсақалдардың мүшесі деп. Енді сол ауылдар, енді сол шаңырақ. Енді айтыңызшы, сіз ақсақалсыз, сол ауылдағы ең белсенді сіз ба? Басқа кісілер де бар ғой белсенді. Бар ғой, бар ғой. Мен айтамын. Солар тартуларын керек қой араға. Сөйтіп ақсақал деп айтпау керек оны. Ана тартып жүрміз, біз мына тоғымыз көбейсінші десең, қашады бәрі. Аны кигенбейді. Әрине, неге төлей ма? Ақша төлей. Еркін аға, жаңа қымбат апайдың ақсақал деген мәртебе деді. Енді ақсақалдар өздері ауылдағы нәрсе шеше алмай ма, жастарды араластырмаса? Шеше алмайды. Шеше алмайды. Мысалы, шешетін болса, мысалы, қияқтарда... Шамал, менде айтқаныш, менде бір ауылдан келіп отқан адам, мен қазақ емеспін. Өмірімнің өткен жерде, әлі жүріп жатқан жерімде ауыл. Бұл жағы тартыстың бағанадан бері мазмұнын түсініп отырып, бұл кісілердің бәрі айтқандары. Әр ауыл өзі, мен қазір 4000 халық тұратын ауылда тұрамын. Ақсақалдар кеңесі бар ауылда да. Біз енді анысында біз оларға кірмегенмен анысында ішінде болып, ақсақалдар кеңесінің ішінде боламыз. Я ақсақалдар жоқ деп жатыр. Ақсақалдар ауылдарда бар. Мен қаланы білмеймін. Қалада өткені халық көп, кімнің кім екенін біреудің мына көршісінде танымайды сіз айтқанда. Ауылдық жерде бар, ақсақалдың айтқанын істейтіндер де бар. Ауылдан шыққан бір емес, бірнеше ақсақалдың айтқаны ол сенің анау әкімнің айтқанының керегі жоқ оған. Сол ақсақалдар басқарады әкімді. Әкімді басқарып отқан ақсақалдар. Ақсақалдар не айтады, әкім соны орындайды. Оны жоғарыға жеткізеді, мысалы ауданға. Аудан облысқа жеткізеді. Сондай ақсақалдар баршылық. Ол жоқ емес. Міне. Ал жағы екінші варианты бұл кісілер айтады, жағы мына Құрманғали айтып кетті жаңағы. Ол жағы жастар қазір зейнетке шықпайынша ешқайсының қолы тимейді. Ол кеңеске барып мүше болғанмен де ол ешқандай іс нәрсе шеше алмайды. Уақыты жоқ. Ал зейнетке шыққаннан кейін дұрыс, ол 63-тен кейін қосылады, айтады. Былайша да барып кеңеске барып айтатындар бар. Ана ақсақалдар кеңесіне барып, мысалға менің ауылымда бір 3-4 кісі бар. Енді ауызына дуа дарыған дейміз ғой енді. Сол кісілердің айтқанымен жүреді. Ауылда бір нәрсе болса, енді ауыл болғасын ұрлық қарлық болады, төбелес болады балдардың. Сол да бәрі шешілетін, сол ауылдағы 3-4 ақсақалмен шешіледі. Ақсақалдар бары жоқ емес. Әрбір ауылда бар ол. Жақсы, ауылдағы ақсақалдар енді ол кісілердің мәртебесі өте жоғары. Бұяқтағы мынау қаладағы ақсақал мұсыр ата. Қаладағы ақсақалдардың мен біразын көрдім. Олар ақсақалымыз демейді бұл кісілер. Біз бұл зиялымыз дейді. Зиялымыз дейді. Ақсақалымыз демейді. Біз бұлай не? Біз атымыз галстук тағып, 100 грамм ішіп, сосын баратын жеріне барып жүретін кісілер. Бір нәрсе бар тағы да. Бір ақсақалдық деген жасы келген кезде бір аспаннан түсе салатын, я болмаса үкімет мемлекет ұсына салатын бір атақ, абырой емес ол. Жасың келді екен, сен ақсақалсың, сен абыройлы, жаңағы сіз айтпақшы, осындай ақсақалдар несінің бастығы бол, я мүшесі бол деп қойылатын. Адамның табиғатында болмысы, оның жаратылысы, табиғаты деген болады өзі. Ол туғаннан, өскеннен. Ол мына жігіт шағында өзінің ортасына айтатын сөзі, жортасына беделі жоқ, абыройы жоқ жігіттер. Ол ертең ақсақал болғанда абыройлы болмайды ол. Ол ақсақалдық деген өзі сол жас кезінен өзі қалыптасады. Өзі біздің керемет жігіттер болды, ертең қайтыс болып кетті. Нағыз ақсақал болатын жігіттер еді мысалы, Жәнібек Кәрменовтер мысалы. 30 жасында ақсақалдың сөзін сөйлейтін тұғын, ақсақалдар аузын ашып отыратын. Мысалы, бүгінде бар сондай азаматтар. Сондықтан жасы келген екен, осы ақсақал екен деген, ол бір аспаннан түсетін абырой емес. Ол сол қалыптасатын нәрсе. Жас кезінде абыройы жоқ адам ақсақал болғанда да абырой болмайды. Осы жерде жаңа біздің біраз әңгімеміз, тақырыбымыздың ауаны ауысыңқырады. Біз бұл жерде ақсақалдық кеңес керек пе, керек емес пе, оның міндеті қандай деген сұрақ жоқ бұл жерде. Бұл жердегі мәселе бүгінгінің ақсақалдарына не жетіп, не жетпей жатыр. Ақсақалдарды қайтсек көбейтеміз. Ақсақалдық деген ол мектеп емес, ол үлкен жоғары оқу орны академия емес. Ақсақалдық деген, қайталап айтамыз, көргенділік, кісілік, өмір сыннан, әрі Алланы ойлап, Құдайдан қорқа жүріп,
бір сөзді, бір бетті, бір мақсатқа тура жүрген адамды уақыт сөз жоқ ақсақал қылады. Ал енді, егер біздің үкімет мына кісі кеше тек қана халыққа ағартушылық жағынан бекен, өнер жағынан бекен, ауыр индустрияда қызмет етуімен бекен, шахтыда, ауыл шаруашылығында бейнетіменен өмір көрген ақсақалды әлі күнге дейін ауылда ма, ауданда ма, қалада ма, кіші қалада, үлкен қалада ма, біз орнымен осы кісілерді бағалай білетін болсақ, сол кісілердің сөзін тыңдай білетін болсақ, анау үлкен сайлауларда бәрін бармақ бысты, көз қысты бармаға басты қылып, бәрін жасырын түрінде емес, не болып атқан түсініксіз емес, шынайы қасқайып тұрып, ақсақалын айтады деп, кез келген бір шындық дүниелерде, мереке мейрамдарда, тағы басқаларда біз ақсақалдарымыздан бастап сөзімізді, бісміллямызды ақсақалдан бастап жататын болсақ, ақсақалдың ойын тыңдап ататын болсақ, ақсақалдың батасын алып ататын болсақ, сөз жоқ анау жай қартайған шалыңыз бар ғой, мені ақсақал деп жатыр ғой деп, жағасын дүзейді ғой, иығын көтереді ғой, басын көтереді ғой. Ал біз келеміз де, зейнетақысының өзін біз алып, біз жұмсаймыз. Бәрі отыр, міне, үйіңіз жақсы, тамағыңыз, міне, ішіңіз. Біз ол кісілерге өлетін күнін ғана күттіріп қоямыз, сөзінді алмаймыз. Не біледі уже қартайды? Не біледі қартайды? Әйтпесе қолынан жетектеп аламыз дағы, жүріңіз сізді құрбан айтқа, неге ауызашарға шақырып жатыр, әйтпесе қонаққа, әйтпесе құдалыққа шақырып жатыр, бата береді екесі деп сол күні ғана киіндіріп алып шығамыз ақсақалды. Ал біз ол кісіні күнделікті қажет екендігін, ол кісінің бір ауыз сөзінің бізге ем екендігін, үлгі екендігін, ол кісінің жасын берсін деп біз өзінің тірі отырған қалпын тәбәрік қылатын болсақ, үлгі қылатын болсақ. Аталар бар ма, Еркінбек? Қазір ондай аталарымыз, жаңағы айттым, Ибрагим ағамыз ең алдыңғы сөзінде өте жақсы айтты. Мәселен, біз тәуелсіздік алғанымызға 25 жыл болатын болса, соның ең алғашқы 10 жылын, 91 мен 2000 жылды алып қараған кезде, жаңағы сол кездегі өте қиын жағдайда жүрген кісілер қазір ақсақал болып отыр. Енді олардан жаңағыда екінші сөзінде де жақсы айтты, бүкіл елді ерте алмаған ерлерден ешқандай қариялы шықпайды. Ол зейнет жасына келіп шал болып қанша жерден сақал қойса да, қанша жерден ол ақсақалдар кеңесі болды ма, қанша жерден төрде отырғанмен ол жастық шағында жігері болмағанда және де елдің алдында бүкіл елге сөзі өтпеген адамнан ол қартайған уақытта жақсы бата да ала алмайсың және жақсы сөз де шықпайды. Біздің бүгінгі ақсақал болып отырғандардың көзі ашық қой, әрі таныды ғой. Енді сол кісілер деймін ау, қисса дастанды айтып отырмай ақ қойсын, батырлар жырын айтып отырмай ақ қойсын. Құдайым ау, қысқада нұсқа билердің сөзін айтуға болады ғой, шешендік сөздерді айтуға болады ғой, аңыз әңгімені, даналық сөздерді бір ауыз, аха, бір ауыз адамның етінен өтіп сүйегіне жететін, түйсігіне түйінек боп, түйін боп түйіліп қалатын бір қасиетті сөздермен мынау немересінің арнамысын тәрбиелеуге болар еді ғой. Кейбір нелермен мен келісе бермеймін. Тағы ақсақалдар туралы айтатын тағы мынандай бір не келіп отырмын. Мысалы, кез келген акиматта мысалы ақсақалдар үйі бар деп отырсыз ғой, мысалы, например, иә. Олар бұрынғы Совет үкіметінен қалған партократтар жинап алған. Біздің мүйізі қарағайдай, сан шіркінай осындай ағам болса дейтін, шіркінай елдің осындай ақсақалдары болса дейтін, жасы да келген, атақ даңқы да әбден келіскен, өмірден орнын ойып тұрып алған біздің ақсақалдық дәрежедегі ақсақалдарымыз қазір кетіп қалғандарын айтпай ақ қояйын, барлар бар қаншама. Солар елдің мүддесін басқа сөз өлді. Шын мәнінде жаны ауырып тұрып, анау шенеуніктерге балам деп тұрып, мына билік дегеннің өзі сын балам, сенің абыройың осымен өсет деп тұрып, көзін жеткізіп айтсыншы, елдің бәрі тас емес. Тас емес. Ал бізде қымбат қарындас, ол жоғары жақтың айтам, біз енді ақсақал, біздің қолымыз істеме жоқ қой, біз үйімді